тәуелсіздікке 30 жыл, теле жылнама айдары, 2000 жылдың кейбір детальдарына Нұрлан Асқар тоқталады. Екімыңға аяқ бастық. Солтүстай елдегі орташы жалаққа 2680 тенге. Зейнетақы 4298 тенге болған. Айтпақша Азия тағдарысы сап тилат. Сосын жақанда мұнай бағасы өсіп, баррелі 36 долларға жетті. Сөйткенде біз супергигант саналатын қашаған мұнай кенішінің лентасын ғиған ек. 2000 жылдан бастап бізде жалпы экономикалық өсім деген түсінік пайда бола бастады. Яғни бюджеттің профицит дефициті деймін, со профицит, яғни шығындардың кірістерден азаюы. Анығы хал-ахуалдың өсуіне қаралтын тікелей сеп. Өйткені 2000-да ел экспортындағы мұнай көлемі 75%-ға жеткенді. Теңіз Шевройлдың 5%-тік акциясынан да 450 миллион доллардай пайда түсті. Бұл өсім 23 тамызда ұлттық қордың құрылуына әкелді. Ұлттық қор деген не? Ұлттық қор деген ол біздің болашағымыз, болашақ бала шағамыздың табысы. Бүгінгі бізге әр түрлі табиғаттан түсімі, қайдан түсімі жаңағы оны жинақтауымыз керек. Қор қарашаңырақ қазынасы әлеуметтің әлеуеті әсірегендегі әмияны. Тек қысылтаяң шақта қолданылады деп шешілген еді. Чилидің өзі мысалға осы кофеден шыққан жаңағындай түсімдердің, яғни олардың стратегиялық тауар болып табылғандықтан соның қаражаттарының бір бөлігін өздерінің ұлттық қорларына дейміз. 2000-да авантюрасымен есте қалған шенеунік болса, ол Сүлейменов еді. Погон таққандарда сынамақ болған ішкі істер министрі сарағаш асып қарбыз деген КамАЗға өзі отырады. Жолда генералды танымаған сақшылар бас аяғы 225 доллар көлемінде пара алады. Қарбыз операциясынан кейін 9 кеденші, 8 майы, 21 полиция қызметтен бір жола кетеді. 70-ші жылдары оқуда жүргенде өзіміздің қасымызда жүрген қазақ балалардың өзі Түркістан қайықты екенін де білмейтін, Түркіменстан ба деп шатсырады. Түркістан деген атақты қала бар деп айтқанмен Әзірет Сұлтанға да онша көңіл аудармайтын жүр. Екі мыңда Түркістанның 1500 жылдығын жағандық деңгейді дүркіретіп атап өттік. Алайда шаһар жасы кішірейтіліп көрсетті деген пікірлер сосын гу-гу есті. 1800 жыл дегендер де болды. Дегенмен 2010-2012-дегі қазба деректері қала тарихын тереңге тартты. Сөйткенде жасы 2000 жылдан асқаны мәлім болды. Бұл аймақтан 9-шы, 10-шы, 11-ші ғасырларда 370-тен астам ғұлама шыққан. Бүгінгі тілмен айтсаң 370 академик деген сөз ғой. Бір сала ғана бойынша, ФКХ саласы бойынша. Көк туын биікке ең бірінші педасталға тұрсам, осындай әнұранын естісем деген ойда сол үмітте шықтым. 20 жастағы Бекзат 2000 жылы уәдесінде тұрды. 15-сінде боксқа келіп, 5 жыл ішінде чемпион атанады. Бекзатта ертең финал. Түн жарында кенеттен 20 жастағы болашақ чемпион Ермаған ағасының бөлмесіне келеді. Ағай деймін, қызыл бұрыштан шыға, маған қызыл жейдіңіз керек дейді ғой. Сонда Ермаған ағамыз күліп, осыған үлкен емес пе дегенде, аға оны уайымдамаңыз дейді де, әлгі қызыл жейдіні рингке киіп шығады. Бекзаттың ырымдап жасаған еді бұл. Мұқият қарасаңыз, сол айқасуда Бекзат жейдесінің артқы бөлігі түйіліп тұр. Мұндай қылық сол кезде ұлттық құрамның шеберін әбден бір шыңдап тастаған еді. Өміріндегі ең соңғы раунды өте керемет Бекзаттың жеңісімен аяқталды деп есептеймін. Жыл спортшысын иеленген Бекзат жаңа жылға 15 минут қалғанда жол апатынан қаза табады. Сидней Ермаған Ибраимов, Ольга Шишигина секілді саңлақтардың есімін әйгілетті. Сонымен қоржында 3 алтын 4 күміс. Үкімет 2000-ді алтынға 1000 күміске бөлу, қола иеленгенге 30 000 доллар сыйақы табыстан. Қазақстанның туы 7 рет көтерілді, 3 рет әнұраны ойланды. Тәуелсіз мемлекетіміз үшін Қазақстанның халқын дүние жүзіне паш ететін менімен бірге істеген өте үлкен ұлы жұмыстарыңыз деп есептеуге болады. 2000-да тәуелсіз тарлан премиясы деген шықты. Меценаттар мұрындық болды. Саланың үздіктері алды. Жүлде қоры 120 000 доллар еді.
жеті кәсіпкер жеті саланың майталманын жыл сайын анықтап отырады. Алайда премия 2009 жылы өмір сүруін тоқтатты. Кәлі қыздардан құралған рахат лукум дейтін топ 2000-да жарқ етеді. Ендігі қылымсыған лыпа кеген қыздар экраннан жиі көріне бастайды. Әнші біткен клип түсіретін болды. Жәймен шет асып, бейне баян сүру модаға айналды. Нұрлан Асқар, Шерхан Жамбулұлы, Бақытжан Теңізбаев, Апта.